Жас құтқарушылар жарысқа шықты. Шымкент қаласы нөмірі бірінші мамандандырылған өрт сөндіру бөлімінде ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай дүбірлі дода өтті. Бәйгеде жалпы саны 8 мектептен 48 оқушы бақ сынасты. Жастар арасында салауатты өмір салтын қалыптастыруды мақсат тұтқан шара жас өскінді жігерлендіріп ақтастады. Жас құтқарушылар сайысына оқушылар 5 кезең бойынша сынға түседі. Олар өрт эстафетасы, жауынгерлік киім кию, алғашқы медициналық көмек, жауынгерлік қанат жаю, оқу мұнарасының екінші қабатына ілініп тұрған шабуыл сатысымен шығу. Аталған жарыс Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналған жас құтқарушылар арасында жарыс өткізілді. Жас құтқарушылар біздің мынау қаладағы жалпы 33 мектепте жас құтқарушылар ұйымы құрылған, клубтары, үйірмелері. Оның ішінен жаңағы мынау отбор дейміз ғой, іріктеу арқасында 8 мектеп шығып отыр. Бүгінгі таңда осы бүгін 8 мектептің кімді мықты екенін анықтайтын боламыз. Осы мақсатта осы жарыс өткізіліп жатыр. Спорт байгесінде шапшаңдығымен өрге жүрген Нұрмахамбет Сарыбай номер 62 орта мектептің 9 сынып оқушысы жарысқа тың дайындықпен келген өрен намысты қолдан бермейміз дейді. Біздің мектеп әр апта сайын өрт сөндіруші бөлімшелеріне барып практикалық жұмыстар жасайды. Бұл жұмыстардың мақсаты төтенше жағдайлар кезінде нақты әрі дұрыс шешім қабылдауға үйретеді. Бүгінгі іс-шара өте жақсы өтіп жатыр. Мен өзімнің көңілімнен шығып жатыр. Біз енді өте жақсы дайындықпен келіп отамыз деген ойдамыз. Байқауда Еңбекші ауданына қарасты 127-ші жалпы орта білім беретін мектеп шәкірттерінің бағы жанында бірінші орынды қанжығаға байлады. Қара үзіп, дара шыққандардың барлығы да марапат төрінен көрінді. Айта кетейік, дәстүрге айналған бұл жоба келер жылы да жалғасын таппақ. Ахмет Аманхан, Абай Құралбаев, Нұршан Байқұлов, жаңалықтар.